Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге да Супер. Және, достар, бүгінгі видеода біз тегін Алокты қалай алуға болады, достар, мен сіздерге соны айтатын боламын. Және, достар, осы видеоға смело лайктарыңды басып, каналға тіркеліп, колокольчикті басып қойыңдар. Колокольчикті басып қойған жағдайда, достар, сіздер менің әр видеомнан қалмайтын боласыздар. Сол үшін, достар, колокольчикті қазір, давайте, қазір басыңыздар, сосын лайкты смело басыңыздар. Ендеше, достар, видеоға кеттік. Тегін Алок бәріңе бұйырсын. Давайте, давайте, кет, кеттік. Иә, достар, міне, біз қазір тегін Алокты қалай алуға болады, достар, мен сендерге қазір көрсететін боламын. Короче, достар, міне, осы жерге сообщение кіресіздер. Міне, гильдия деген жерге, группа емес, гильдия деген жерге кіресіздер. И сол гильдия деген жерге, достар, міне, қазір мен сендерге бір кодты жазамын. Сол кодты жазсаңдар, достар, міндетті түрде сіздерге Алок беретін болады. Ал Алокты алмастан бұрын, достар, осы кодты жазсаңдар ғана сендерге Алок беретін болады. Ендеше, достар, осы кодты жазыңыздар. Кімге Алок берді, әлде бермеді, соны маған комментарийға жазып кетіңіздер, мен соны тексеретін боламын. Ендеше, достар, қараңдар, мен, короче, бұны жіберемін. Міне, мынаны жіберемін. Міне, кетті, достар, осы Алок, ана мынау бірдеңе. Сол, достар, короче, осыны жібересіздер, сосын бір или 2-3 күннің арасында сіздерге жіберетін болады. Міне, достар, мынау маған, мынау менің сообщениемді оқыды, гильдия оқыды. Міне, достар, короче, енді персонажға кіретін боламыз. Персонажға кірсек, достар, ал Алок, достар, Алок деп ойламай қойыңыздар. Достар, Алок менде бар, бұрыннан бері бар. Мен бұл видео, достар, Алок жоқ адамдарға арналған. Достар, ендеше, достар, сіздермен бірге болған а Супер. Достар, осы видео шын болса, давайте комментарийға бәріміз шын немесе өтірік деп бәріміз жазып кетейік. Бұл видео, достар, мен сендерді өтірік деп ешкімді не істемеймін. Былай боқтамай жазсаңдар болды, достар, боқтамай, жай өтірік, шын деп жазсаңдар болды. Ал сіздермен болғанда Супер. Және де осы видеоға смело лайктарыңызды басыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Давайте, давайте.